Біз қазір Чоғансайдамыз. Это Нарынқол ауылы, Райымбек ауданы. Жайлауға міне класстастармен жиналуға келдік. Тау тұзынан аса. Дайындалып жатырмыз. Міне біздің қыздар. Сәлем айтыңдар. Коля, привет. Қол, туған жерім өлкемнен жалынды сәлем. Уу! Нарынқолдың табиғатынан сіздерге. Русик, Экспорт. Привет. Киіп алып шешкан. Манук. Че там, братва? Қалайсыңдар? Сәлем, қалайсыңдар? Сәлем. Қалай жеттіңдер? Нормально. Міне біздің охотнический иттеріміз. Лайкаларымыз аңға шығатын. Қалайсың? Қалай жағдай? Қалай демалдың? Керемет. Міне жігіттер бізге сырне дайындап жатыр. Ұрып жатыр. Міне. О, міне қандай керемет, қандай керемет, қандай керемет. Қадырхан, денсаулық қалай? Алтай бауырым, ассалаумағалейкум. Я берік бол. Міне осы жігіттің үйіне келдік. Неге мына бошканы көтеріп келіп неге қойсаңдаршы? Е, жаным, тұрдың ба? Бәрі қара болады. Ал. Сол қарасай. Ала бойма анау. Елдос аға. Иә. Еркек пе? Видео снимаю. Видео, что ли? Да. Кеше жаңбыр болды. Таңертең үстінен кеш батқанша жүрді дейді. Қалай, қалай, әдемі. Керемет. Керемет демалыс деген. Беріктің үлкені бар. Жылайын деп қалдым дейді. Кетіп қанша қайда Жылайын деп қалдым. Бар, әбден әдемі. Не деп айтасың әйтеуір? Бұл саморын 1900 қай жылы? 1880. А, 1882 жыл екен. Міне эмблемасы. Эмблемасы қолдан тартты түсірейін. Міне мына жерде жазылған. Өкінішке орай оны көріне ме, көрінбей ме білмеймін. А мына саморыншы. Бұл жез, иә? Ленина дейді, мынау Жез. Ленина дейді. Мынауыңа да біраз жыл болған ғой. Ленина деп жазылып тұр ғой. Бұл Әжемнің несі. Әжеңдікі ме? Астын қараса төрт бұрышты. Бұндай самовар редко. Редкий. Редко. Бұндай кездеспейді. Раритет. Мен жаңа сразу көріп, анау сразу көзге түсті ғой. Мына ой ой бар ғой жасаған. Енді мынау қашан дайындаймыз? Сірнемізді. От алдырып жатырмыз. Қазір сірне дайындаймыз. Жаңа көрдіңіздер. Еті турап жатқанды. Бұл қазанға сия ма? Сияды. Жаңа сіріңке бәрін алдық, бір пачка, пачка бәрі. Ой, бар, сіріңке де бар, бәрі. BBC каналы. BBC емес. Қиын. Міне, біздің қыздар. Ертең бұның бәрі естелік болып қалады. Бұның бәрі YouTube каналына қойылады. Ол жерде мәңгі болып қалады. Иә, 30 жылда обязательно, обязательно. Келесі 30 жылдыққа естелік, 20 жылдықтан. Нарынқолдың керемет картошкасын аршып отырмыз. Мына жақтан, Атыраудан, Тараздан, Өскеменнен келген, міне, осы ауылдың келіндері. Нарынқолдан келген деп. Иә, Нарынқолдан келген келіндер мына жақта. Қандай еді, соған да. Иә, осы кісінің сайы, аталарының сайы, есінші. Местный адам қазір мына жақта. Келіндер мен қыздар деп айтсаңшы кішкене. Келіндер мен қыздар, иә. Ана жақта суырын анау бар екен. Папа. Құттықтаймын. Димош, привет. Привет. Папа, ана Ой, не істеймін, жейміз ба суырды? Неге алған? О, міне, іші май салынды. Қазір осыған пісірне пісіреміз. Иә, керемет демалыс болып жатыр, Аллаға шүкір. Негізі былай тау жақ қонған болды. Демалыс жақсы, ойдағыдай. Нұрбай, қалай? Қуанышты, иә? Қалай, класстастар? Көрмегелі 20 жыл болды, міне. Кездесіп, қуанып. Үшінші күн жүрді. Үшінші Бас күн. қалай бастап аяғына сондай керемет Ауа райы қандай жақсы. Міне, табиғат деген. Әрқайсысының орны орнымен болды. Күн салқын салқын. Не өзіміз ішеміз. Лағат, жүр, тауға шығамыз. Кеш ана жерде Лағат, бәріміз тауға шығамыз. Бұл жерде сірнеге салынатын ет, міне. Киім жыртып кеткен. Мына жақта пиязы. Картошка, міне. Қыздардың тазалаған. Ары қарай Пхукетте қалып жүрмей. Гүлмира бүгін бас ашпас. Сізден алдағы немене? Гарам масала деп өніп болып кетті. Нара масала. Нарынқол нара масала. Ну да, запах. Запах, так, пах. Нара масала. Ну это же бульон куриный. Куриный приправа ғой мына, кәдімгі бульон. Галина Бланка. Керек емес. Қара бұрыш. Ей, негізі алып кетті ғой, неге алған жоқсыңдар ма? Приправа пакетте алыпсыңдар ғой. Бар, тұз, бәрін ағамыз. Енді Ол, қайда? ана коробкада жа. Машинасында. Ол қайда да? Ол тұз да келді. Приправа Дарханның машинасында. Бұрыш, қара бұрыш аздау. Аздау, иә. Аздау қара бұрыш. Дархан жоқ. Мынау қызыл бұрыш не ма, тәтті ма или ащысы ма? Ащысы. Ащысы ма? Қайсы, мына қызыл лазы ма? Иә, лазы. Ащысы. Салдым оны. Құдай бар ғой, ауыстырса. Қолымды қойшы. Мына несін қысып ұстапсың ғой? А, несі? Аппетитінің бәрі. Ашыламай жатыр ма? Гүлмира, ондай тазаламай ақ қой, оның бәрі витамин. Ш деген витамин. Шаш нелер жүре берсін деші. Шаш емес, қоңыздар. Нормально ғой. Нормально. Иә, белок қой ол, чисто белок. Ел келгенді айтсайшы. Қазір. Кезекші. Тезек бар ма? Болды, міне, дайын почти. Қоймасы. Қоймасын көрек Алтайдың. Бұл жерде картошка сақталады екен. Ер тоқым, жанармай. Міне, құрал саймандар. Мына жерде мотопиласы бар екен. Отын кесетін. Ер тоқымдар. В общем, Алтайдың жағдайы жаман емес. Алтай аға, бізге тауып беріңізші. А? Тұра тұр. Кім? Сен тұра тұр. Ұста, арши. Қой, ол араласады ғой. Оны араластыру қиын ғой. Араластыру қиын түгіл. Болды ғой, бітті. Араластырмай ма бұны? Е, анау сыймайды ғой мынаған. Немене? Бәрі. Қай бәрі? Олай іште бір қазан бар ғой. Сен уайымдамасаң. Капустаны ала келші пакетте. Міне тұр ғой. Көкпез Ала келші. Көкпез жақындағанда. Машина жабып, бүйрек көріп, таппай қалар ма екен? Мынадан кішкене тоғайдан бірақ ет жібереміз. Е, сол сөйту керек емес пе? Жоқ, өте қатты нетпейді. Ана күшті болып жіберіп жеп тұрады. Магнум пакет қайдасың енді? Магнум пакеті жоқ болды ғой. Аха, сөйтіп. Бағана сен айтпадың ба? Мен айналайын сіңлерін жасап беремін, бірақ магнум пакет болмаса жасай алмаймын. Қолға бүйтіп бәрін қойшы, Күреке. Тауып беремін, жасайшы. Тауып беремін, не керек? Қабылдап тұр екен деп ойламаймын. Болды, болды. Жаңа ғана қойды. Қымыз ішеміз. Мына қыздар қымыз ішейін десті. Ya күйеу бала, әкел сен мына күйеу бала. Қалай болсын, қалай болсын. Шашу, шашу. Күйеу бала қай жақтікі? Шымкент. Шымкенттің қай жері? Жетісай. Жетісай. Е, Жетісай жақта тау бар ма? Біз өзім ол жаққа барып көргенім жоқ. Әкел ана кеселерді бере беріңдерші. Мақта бар аяқта. Макс, кеселерді лағып бер. Күйдіріп алма келсін. Не қылды Дария? Қайда отырасың? Баяғыда. Оға, мына қазір. А, от па анау? Конечно. Молодец. Мына чөптің фонымен бар ғой. Ол Бөлікше. не болып жатыр? National Geographic демеңдер. Оператор дей ма? Үйреніп алатын екен, е? BBC болып жатыр. Менікіме түспеді ма четкий түсетін? Жоқ, бәрі бір форматта болсын деген ғой, бағаны бері өзіме түсіп отырмын. Бір сурет сияқты соның бәрі. Сурет салып қоясың. Мына жақта Жанатты бекер айттыңдар, келіп алды, не болды? келіп отыр ма? Көрдің бе? Өтіп кетіңдер. Жүрек ақырындап ақырындап. Әдемі. Адасып жүргендер сияқты. Таныстыршы табиғатын таныстырсайшы. Мынау жал дейді, мынау қарағай дейді. Мына сай мынандай сай болған. Мына сай мынандай сай болған деп. Я, мына дөпіш дөпіштер, бұлар безеулер. Бұл былай сығасың. Оны бүйтіп алып бүйтіп сығу керек те ғой. Е, котик-ау! Ергеле! Жасыл. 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 Есікті аштым. Ашты есікті. Былай тұр. Жасыл дедім. Есікті ашыңдар. Бізде жасыл жоқ. Шүрез қалғу керексің. Былай қолынан кіргізсеңші есікті. Өшіресің. О, кіріңіз. Сізге не керек? Қандай түс керек? Жасыл түс керек. Давайте. Жоқ, тоқта. Магазиннің қолын ұрсайшы. Магазиннің сатушының қолын он рет ұрасың. Не деген ойын мынау? Ұмытпапсың ғой тек, а? Жоқ, пашана. Екі! Үш! Енді мен Енді сатушы. Мен есі. Жаңа қыз бола береді. Жаңа. Мен бағанағы. Жаңа. Мен ақтым. Атқан аспанда найзағай шаншып өткенде, есіңе бұлдыраулатқан аспанды найзағай шаншып өткенде, есіңе мені алмайсың. Қаз бауыр бұлттар маңғанда, орманға жазда барғанда, арманда мені, арманда, оңаша жалғыз қалғанда, есіңе мені алмайсың. Арманда мені, арманда, оңаша жалғыз. Папа, папа, волейбол ойнасақ? А, бол. Берірақ тұр, дос кім? Сала, берірақ тұр, берірақ тұр, берірақ тұр. Берірақ тұр. Ақмарал тәте, мен бар. Бес папалар. 6-5. А, енді сора. Тек, тек. Давай, давай. Абыроймен, ақ жүзбен мына өткізіп жатқан мерекелерің бүгін соңғы шарасы ғой. Жақсы өтіп, отбасыларыңа аман есен оралуға нәсіп етсін. Әумин. Ең бастысы сол енді аман есен.